біздегі үлкен түйткілді мәселе ауыз біршіліктің болмағандығы. Осы көп нәрсе осыдан ұтылды. Біз болашақта жастарымызға, біздің немере шөбіне айтарымыз, осы біз жіберген қателік жібермей, ауыз біршілікте болса екен деген ниеттемін. Қалдыбек Құрманәлі, композитор, шәмшітанушы, Қазақстан Республикасының еңбек сіңірген қайраткері, құрмет орденінің иегері, Түркістан қаласы мен Отырар, Бәйдібек аудандарының құрметті азаматы. Адамзат қателігі. Жалпы әлемде ынтымақ жоқ та. Ешқан ұлт мемлекет аралығындағы достық былай тұрсын. Әйтсе бәрі сатып қалу болады. Не әлемде осы жерде 10 миллиард халық болса да, егер бір-біріміз халықты сақтап қалу, осы ұлтты сақтап қалу, жер бетінде қанша халық бар, енді бәрі Алла тағала жаратты ғой, соны сатып қалуға болады. Мен өзім былай оқып білгеніммен тоқимын да, бірақ ол қажет емес сияқты да, қажет емес. Әрің өз білген істеп жатыр әлем. Соғысты болғанда сондықтан адамдар ниетінің түсу емес екендігі. Бұл Аллаға жаңағы қарсылық білдіріп, әр мемлекет өзінің империя өзінің қарсысын көп болғандығын қалайды. Содан кейін кейбіреу ел өзінің қаруын сатады. Басқан әлем саудаға айналып кетті. Ол әлем жалпы жер бетінде тұрған адамдардың ниеті бұзылған ба деп ойлаймын мен. Бұзылған ба деп ойлаймын. Көтермейтін бір ана бір шетелдің бір ақшасы бар, доллар деген. Соған бола бүкіл ақшаға еш қағаз ғой енді. Енді ана алып кете алмайды ғой. Енді бәрі қалады ғой деді. Соған бола жалпы бүкіл өз біледі адам 100 жылдан артық өмір сүре алмайды адам. Оны да біледі. Бүгін ер басқарып отқан адамдардың бәрі мен ойлайтынды бәрі ойлайды. Өлімнің бар екенін біледі. Сөйте тұра бұл тойымызды бір ұлтқа қатысы жоқ. Әлемдегі бүкіл жаңағы мемлекет басшыларының бәрі осындай дүниеге барады. Сонда осы жерде тұрған бір мәселе адамдардың қанағатсыздығы, тойымсыздығы. Қанағатсыздығы. Бәрі бірінші ұлт болғысы келеді, бірінші мемлекет болғысы келеді. Америка біз сұмдықпыз дейді. Анау біздің Франция, италияларымыз, біздің батысымыз бәрі сұмдықпыз. Қытай айтады, біз әлемде медицинадан бірінші орын алғанбыз дейді. Анау үндістер айтады, біз медицинадан біз дамып кеттік. Біз шығыс медицинамен емдейміз деп, ресей біз көршіміз. Олар дейді, біз сұмдықпен медицинадан дамып кеткен, біздің мемлекетте пәленбай Нобель сыйлығының лауреаты шыққан, біздегі медицинамыз дамып кеткен, біз адамның ұрығынан адам тудырамыз дейді. Мысалы, менің ұрығымда болады екен де, мысалы, қазір медицина дамып кеткендігі. Анау Африкадан бір мемлекеті бар ғой, сонда бір негр қыздың жатырында мен ұрығымды салып, ол қара батыр туады да, менің Қалдыбектің баласы болады екен. Сондай негрден жітікті мақтанып еді, кеше Құдайдың құдіреті, Алла тағала, кеше әлемнің сол медицинадан түк те емес екенін дәлелденді ғой. Ауру шықты ғой жаңа, коронавирустегі бәле, ат жамына ғой. Сонда әлемнің медицинасы түкте қауқарсыз екенін дәлелденді. Құдайдың құдіреті Алланың шебер, Алла. Түкте құдіретсіз екенін дәлелдеп берді. Оны әлі күнге дейін таппай жатырмыз. Екінші толқында болады, үшінші толқында болады, 2022-ден созып кетуге болады деп. Әйтеуір кеше Нобель сыйлықтарының кешегі кеуде ұрып тұрған Америкада 200 мыңнан қалтадан айырылып қалдыңдар ғой. Миллионға жоқ адам жоқ деп. Сендер сұмдық едіңдер ғой деймін де. Ресей сендер кеуде сұмдық едіңдер ғой. Не болды, медицинадан қайда кетіп қалды? Біздің пәлеме салған ауруханамыз қайда кетіп қалды? Біз неше адамдар ауруға тап болды. Міне осы мәселеде бізде көп жіберіп қалған мәселеміз бар. Ұлт қателігі көп жерде сол біздің жеке адам жеке басына байланысты ұлттық мүдделерді мемлекетін сатқындыққа апару осыған біз көп түскен елімізде ойлаймын. Одан бері алып келгеннің өзінде мысалы кеңестер мысалы патшалық Ресей біздің жерімізді жаулап алып қалған кездері ғой. Соның өзінде де мысалы бізде жаңағы аға сұлтандар болды, ұлтын жақсы көрген, жерін жақсы көрген, мемлекетін жақсы көрген адамдар да болды мысалы. Болыстар болды мысалы. Аға сұлтан деген үлкен қызмет қой, олар да болды. Біздің датқалар болды мысалы сол кезде. Сөйте тұра жаңағы үлкен империямен айқасып өтті ғұмырын. Ал одан кейін бізге Алла тағала бір осыншама жерді жаңағы кеңес орнына келгеннен кейін жерлер бөлінді ғой. Әлі күнге дейін мысалы Ресейдің бағдарламаларын көріп отырсам, мына Жириновскийден бастап мысалы барлығы Ленинді жек көреді. Осы Ленин жаңағы қазір Ресейдің қазіргі территориясы да аз емес қой енді. Бірнеше ұлттың өкілдері тұрып жатыр территория. Мынау қиыр шығыстан бастап кәдімгі мынау қазір Мәскеуге деген жердің өзі аз жер емес мысалы. Қапқызға дейін алып жатқан жерлер. Сол қанағаттанбай
осы дейін болмағанда осы кеңес орны құрылып осы әрқай ресі өзіңіз жеке-жеке республика бөліп бермегенде қазақ деген мемлекет болмайтын еді. Оның жерін бәрі біздің патшаның жері, патшаның құзыретіндегі жер еді дейді аңсау, аңсау сол өткен күнде. Жаңа қазір жердің өзі асынып біздің жерімізді неге аламай қалдық дегендей сәттер түседі. Енді осы кезде ойлаймын. Осы біз енді кеңес одағының ең соңынан бөліндік қой. Енді осы қазіргі алған жердің өзі аз емес, қанағатшылық. Енді Ресейде қалып қойған жеріміз, Қытайда қалып қойған жеріміз, Өзбекте қалып қойған жерлеріміз бар біздің. Оның бәрі енді өкінішпен өтетін нәрсе. Бұл заман, мен кейде ойлаймын, бір жағдай бізде бір жаңа Режиновскийдің үлкен бір қауіп бар ғой. Осы Тұран мемлекет құрылады, құрылу жақындап қалды. Ресейге тығырық таяп, Қытай тығырық жақындап қалды деп Жириновский кәдімгі көрсең, кәдімгі бұл ақымақ адам көрінуі мүмкін, бірақ ол бәрін біліп отыр. Біз кейде Ресейдегі саясатшыларды, әлемдегі басқа біз көрші мемлекеттердегі саясатшылардың, ұлы тұлғалардың біз несін пайдалануымыз керек оның айтып шыққан сөзін. Біз соған қарсы әрекетіне қарай жұмыс істеуіміз керек. Мысалы Ресейде Путин қазақ мемлекеті болмаған деп әңгіме айтты ғой. Мысалы сөйтіп әрі біздің президентті мақтау арқылы жаңағы біз екінші жағынан жаңағы жауырымызға пышақ ұрғандай болды. Осындай болды ғой. Сол ендігі мәселе содан кейін біз енді қазақ хандығының 550 жылдығы дегенді дәлелдеуге көштік. Қазақ хан 550 жылдығы да ол ұзаққа бармайды екен. Мынау кәдімгі Керей Жәнібектен келіп қалады екен. Оны кейін тағы да тиісе бастады қазақта мысалы. Содан кейін енді ол арыға апару үшін мысалы Алтын Орданың 750 жылдығы дегенде қазір мемлекет тұрғыда біздің идеологияға айландырып, ол мемлекеттік үлкен мерекеге айландырып жатырмыз. Мен осыған қуанамын. Мен бізде мемлекетімізде тек қана осы мемлекеттің қаржысын ұрлау, қалтаға басу, әйтеуір шетелдерден ұялып қойып қашып кетуге дайындалып жатыр ғой. Мемлекеттің басындағылар ма кеше кетіп қалады ғой деп те кейде ойлайсың ғой. Адам ретінде ойлайсың. Ал енді осы кезде жаңағыдай осындай үлкен стратегиялар жасалып жатады. Ұлттық идеологияны алға жылжып жасап жатқанда мен кейде қуанамын. Бұл бірақ ана қателікті жасау арқылы мысалы егер Путин айтпағанда қазақ мемлекеті болмаған деп айтқанда біз қазақ ханның 550 жылдығын деген мәселені қазір көтермейді деп күн тәртібіне қоймайды деп кинолар түсірілді қаншама осы шара, саяси іс шараға жасады бірақ енді біздің енді қателіктеріміз мысалы жаңа Алтын Орданы мына Әмір Темір көреген деп айтамын мысалы Әмір Темір сонда оны біздің жек көретіндігі біз жаңағы Алтын Орданы ыдыратуға үлкен үлес қосқан адам сол Әмір Темір ғой біз Ақсақ Темір деп айтамыз кейде тарихқа үңілетін болсаң сол кезде жіберіп алған қателік деп ойлайсың да мысалы бірақ қанағат былай екінші жағын ойлап жатқанда қазір жердің өзі аз емес қой мынау қазіргі тұрған жеріміз өзі аз емес осының өзіне еге болып алсақ осының өзін одан кейін басынан аяқ осы қазы байлығымызды кезінде кімнің Қаныш Сәтбаевтың басшылығымен сол кездерде осы қазақ жеріндегі қанша жер асты байлықтарын бәрін белгілеп кетті ғой мына жерде мұнай шығады мына жерде газдың қоры бар 50 жылдан кейін жетіледі деген солардың бәріне кәдімгі шприцті салып қойып сора бергеннен гөрі кәдімгі бар байлықты өзі ала бергеннен гөрі осыны халықтың игілігіне жұмсаған дұрыс па бұл біздің қателігіміз мемлекеттің қателігі оны мойындау керек одан кейінгі біз ұлт қайраткерлері туралы осы қазір үлкен мәселелер қозғалып жатады кезінде мынау біздің алаш қозғалысы болды енді үкімет қазақ үкіметінің орнауы осы кезде біз көп нәрсені жіберіп алдық алауыздығымыз біздің ауыз біршілігіміз болмағандығы немесе ана әлихан бөкейханнан бастап ахмет байтұрсынов небір кәдімгі сол кездегі тұлғалар бір өзі алла тағала бізге үйіп төгіп берді ғой сәкен сейфуллин ақынды поэзия мағжан жұмабаев қай саладан болсын мысалы тұрар рысқұлов үйіп төгіп берді бізге қаншама мынау сонда лениннен сөйлесіп мына қазақтың жерін өзімізге жаңағы өзімізді территорияны белгілеу мәселесінде үлес қосқан үлкен біздің тұлғалар болды сонда бір нәрсе ауызбіршілік болмады біздің ұлттың қателігі сол кезде мына өзбек халқына кейде таңғаламыз өзбек халқы бізден аз болған сол кезде міне кейде ішін удай ашиды бүгін біздің мына өзбекстан жерінде де көп жеріміз қалып қойды мысалы сол кезде мысалы ташкент біздің ташкент мына өзбекстанда 4 облыс біздің қазақтың жері ташкент қаласы мен ташкент облысы жызақ одан кейін ар жағында жаңағы біздің
Жалаңтөс Бахадыр жаткан жерлер мисалы, башка да мисалы биз жерибизде канча Сырдария облусу, канча облусу болду. Жанагы өзү саны көбөйтүү аркылуу мисалы кимен Ленин менен келсе отурду да, сөйтүп бир күндө биз Ташкенттен айрылып калдык. Бул энди биз улуттун сол кездеги улут зыялылары болду. Улут зыялылардын, тулгалардын ауыз биричилиги болмогондугу, баары өзүн көрсөткүсү келди да. Әр өзінің, әр идея, жеке идея, тұтас идея, ұлттық мүдеге, білесің, мемлекеттік мүдеге емес, жеке идеяларға жұмыс істеді да. Менің идеям, мен айтқан болу керек, мен дұрыс деген сияқты. Осында Мұстафа Шоқай да бар, Сұлтанбек Қожанов та бар. Осы дайын осы біздің түрік мемлекеті құрылуға жақындап қалған кезде осы үлкен ұлттың қателігі. Сол әлі ұлттық сатқындық. Кейде осы жөнінде айтатын болса, ой, қажет жоқ, солар қозғап не қыламыз? Дейді, оның ішінде біздің өзіміздің жаңағы мынау Сәбит кім кешірім сұраймын Сәбит Мұқанов мысалы Мұхтар Әуезовтердің де осылай жаңа сол кезде жаңағы үлкен адамдардың үстіне ресейге жаңағы неге хат жазып отыр Сталинге біздің жаңағы ашаршылық кезіндегі революция кезіндегі бір басқа кейінгі мынау 37 жылғы бар ғой қырғын одан кейінгі де болып жатқан қырғындар жаңағы соғыстан кейінгі 53 жылдан кейін әлі күнге дейін жалғасып жатқан жаңағы ұлттың тұлғаларының арасындағы жаңа бітіспес жаңа қарама қайшылықтардың бәрі ол ұлттың қателігі. Біз соларды айтып отыруымыз керек. Біз солардың тегімін айтуымыз керек. Бірінші ат жөнін айтуымыз керек. Қандай қателік жіберді? Міне, ұлтқа қатысты мемлекетіміздің ыдырауына байланысты. Мемлекет одан да гүлденіп кетуі мүмкіндік болып еді ғой. Дәл қазір біз әлемде 16 миллион халық бар, қазақ дейді. Қазақстанда сол әлемде қосқан қазақтармен жаңағы біз енді 67% деп тұрмыз ғой, ресми айту бойынша одан да көп шығармыз мүмкін біз. Мәселе осы кездерде біз көп нәрседен ұтылып қалдық. Бұл ұлттың қайраткерлік қателіктері. Әйтпесе Алла тағала бізге сондай ірі тұлғаларды берді. Ірі тұлғаларды қадым аямады. Жаңа өнер саласында болсын, Жүсіпбек Аймауытов бола ма, ана Жұмат Шайнин бола ма, қай жағынан болсын бізге Алла тағала беруін берді. Сол кезде ұлттың қайраткерлері болмаса бізде сонда атақты жазушылар, атақты қоғам қайраткері тумай қалды деген жоқ, туылды, артығымен туылды тіпті. Алла тағала үй төгіп бере салды бізге сол кезде. Өзіңіз біліп отырасыздар. Ал енді мына сол кезде ауыз біршіліктің жоқтығы. Мысалы Сталин келіп біз мына ұстап берген жоқ қой, бәрі өзіміз ұстап бердік, өзіміз көкеміз ұстап бердік. Ендігі мәселе мен кейде менің өзім жеке пікірім. Біз қоғамда сондай адамдарды айтып отыруымыз керек. Кім кімді сатты? Шәкәрімді кім құдыққа салды? Осының бәрін айтып отыруымыз керек. Оны айтқан жағдайда біздің ұлт зиялылары сатқын болды деген әңгіме емес. Ол сатқындық тұрғыдан алмауымыз керек. Бұл олардың жіберген қателігі. Пендешілік қателігі. Өзінің жеке амбициясы, өзінің жаңағы тұлғалық қателіктері осы тұрғыдан алып отырсақ, мысалы қазіргі кезде, мысалы кеше 90 уақытында да біраз азаматтар бізді сатты. Оқу орындарынан шығарып, солар айтып отыруымыз керек. Кім мысалы, сол кім мысалы? Әміржан Қосанов па? Талай студенттердің оқуда шығуына қызмет етті ғой кезінде, қазіргі журналистикасында оқыған кезде. Соларды айтып отыруымыз керек. Жасыран жоқ, Әміржан Қосанов деген жігіттің мысалы 90 уақытында талай жігіттердің оқудан шығуына ықпал жасағаны белгілі. Әлі күнге дейін айта аламын, қазір жүр ғой жер басып, өзіне де айта аламын. Әлі күнге дейін соның қиындығын көрген Аманғазы Кәрімжанов деген ақын бар, қазір енді қазақтың талантты ақындарының бірі, белгілі ақын. Мысалы сол байғұс Алматыда әр жаңағы жұмысшылардың жаңағы вагондарында тығылып жүріп өмір сүрді, бірақ әйтеуір сотталмай қалды аман есен. Ал сотталғандар қанша? Енді соны ұстап берген өзіміз, соны көрсеткен де өзіміз. Міне мүмкін қызмет өсе ма, ертеңгі күні жақсы қызметке тұрамын деп ойлады ма, бәрі пендешілік. Бәрі пендешілік. Осы біздің кеше жіберген қателіктерімізді келесі ұрпақ қайталамау үшін. Олар да жаңағыдай жеке өзінің қана жеке басының мүддесін емес, өзінің отбасылық бизнесін емес, бүкіл өзінің мына материалдық емес, ұлттық мүддеге, мемлекеттің ұлттық үлкен бару үшін ана тұлғалардың жақсылығын айта отырып, бірінші жақсылығын айтуымыз керек, тек қаралаудан бастамауымыз керек. Жақсылығын айта отырып, мысалы осы ұлтқа жасаған жақсылығын бірге кемшілігін. Онда содан бүгінгі келесі ұрпақ, бізден кейінгі ұрпақтар анадан сабақ алу керек. Сабақ алу керек. Істеуге болмайды екен ғой, тарих барып айналып келеді екен. Сенің бабаңның жасаған қателігі бәрі сенің бойыңнан шығады екен.
Көрдім бе, түптің түбінде сатқыңыз жасаң бәрі айтылады екен ғой. Ал енді айтылмай қалса, қазіргі педешілікте бар дейік, ол сатқыңыз жасай берейін де, ертең бәрі қайқалушы, ол қазір ешкім ол архивті көтермейді екен. Енді сатқыңыз жасай берейін деді. Одан кейін ашаршылықта қолдан жасалынған өзі білесіздер осы ондағы мысалы соған ұлтқа қарсы тұруға болатын еді сол кезде бәріміз кәдімгі осы ұлттың қайраткерлері бәрі бір ауыздан болғанда жоқ бірім жаңағы қызметі бар ананы бір біріне бұра жерде ұлттың мүдде емес жеке арасында адамдардың арасындағы пікір қайшылығына бола бірімізді қырып жетіп ол енді бұл адамның жеке мінезіне байланысты өзі Алла Тағала адамға береді ғой, бүгін қабілетті де береді, оқусызды біледі, білімді береді, талантты бәрін бере тұрған Алла Тағала. Соның ішінде солар бере тұрған, Алланың беріп тұрған бүкіл ерекшелігін болмысын ұстай алмауы, ішкі менін жоғалтып алуы, содан көңіл шықпастық, барлығының ықпалын жүре беруі міне осыны тудырады. Мен ылғи да айтып жүрем. Мысалы бір біздің елде тұлғалар болды. Студент кезде де бір жігіттер болды. Осы келешекте осы үлкен шығады, осы ұлт үшін үлкен көзіне от жанып тұрған білімді сауатты орысшасы қазақшасы бірдей сондай бір азаматтар болды біздің елімізде. Салыстырмалы түрде құжатында мысалы бүркіт жігіттер. Сол қыран жігіт осылар бірден шығады деп үміттенген жігіттеріміз болды. Бірақ солардың өзі кейін жаңағы басшының қас қабағына қарап әйелінің көңіл күйіне қарап, енесінің қабағына қарап, қайнатасының қабағына қарап, сөйтіп осылай жүрді да, өз ішкі несін жоғалтып алды. Обаста мінезін жоғалтып алды. Бұл ұлттық мінез деген, ол ұлттық мінез, адамның жеке мінезі арқылы ұлттық болмыс қалыптасады. Ұлтты сүю, мемлекетті сүю қалыптасады. Сөйтіп жоғалтып алған адамдар бізде өте көп. Мысалы, құжатында бүркіт деп тұр. Бүркіт туылған, бүркіт деп туған, қыран болып туылған жаратылған адам. Үлкен биіктік, кеңістікті қамтуға үлкен мемлекеттік тұлға болуға, ұлттың үлкен қайраткері болуға жаратылған адам, бірақ жаңағы түрлі неден ішке өз мінезін жоғалтып алып, тірлігінің бәрі жаңағы қарған тірлік. Тұтастай ұлт сатқын болмайды. Біз кейде қателесіп жатады. Тұтас жеке адамдар сатқын, жеке адамдардың бойында сатқындық. Бірақ жеке адамдардың тұлғалардың ол енді ұлттық болмысқа айналып кеткен тұлғалар бар, ұлттың атына сөйлейтін. Ол ұлттың қателігі болып саналып кетеді. Мемлекеттің қателігі болып саналып кетеді. Мен мына іші өзім қатты ауыратын мысалы осы тәуелсіздік алдық қой біз, сонда мына жер атауларын біраз ауысты. Мысалы Гурьев, Атырау, қаншама орыс атаулары біраз қазаққа ауысып кетті. Сол кезде Петропавлың бар ма, Павлодарың бар, осының бәрі сол бір мезгілде ауыстырып жүруге болады. Басқа мемлекеттер солай істеп алды. Көрдің бір мысалы сол кезде қолда тұрған нәрсе еді, мүмкіндік бар. Біз енді егемен алып аттық қой, жаңа егемен алып атқан кезде біз осы кезде осындай мәселелердің бәрін ертеңге қалдырмау керек еді. Әр нәрсені уақытта шешіп алу керек тұғын. Мысалы ертеңге қалмайды. Мысалы біз қазір бәрі мәселені шешіп алдық дегенмен келесі біздің немере шөберелеріміздің өзінің жеке мәселелері шығады, өзінің проблемалары шығады әрқайсысы. Уақыт деген зымырап өтіп барады. Мен елге көшіп барғаныма 47 жасымда барамын, елге көшіп барғаныма қазір 7 жыл өтіп кетті. Бір 7 күн сияқты маған. Енді біз кәдімгі уақыт деген зымырап өтеді. Бірақ енді сен едің өзіңнен қалған ұрпақтарың осы қазақ халқы арғап қалай болады? Тұтас осы мемлекет тұтастығын сақтап қалса екен, ұлтымыз мәңгілік жаңа ұлы дала елі деп жатырмыз, мәңгілік елге айланса деп жатырмыз. Осының бәрі менде арман осы жеке тұлға ретінде өнер адам ретінде осының бәрін қалаймын. Осылай болса деп ойлаймын. Бірақ біз дәл қазір соның көп кетіктерін несін жоғалтып алдық. Мысалы дін мәселесінде. Бізді кезінде Қазақстанға әйтеуір шетелде мен әр ел мемлекеттен келгенде көңіл шықпастықпен біз мынау бәрі ұлттардың әрқандай мысалы өзі діндерге біз солардың жаңағы нелерін мешіттері мен шіркеулеріне көп мүмкіндік беріп алдық. Одан бөлек біз мысалы шетелден келгенде мына өзіміз дініміздің арасында ағымдарды көбейтіп алдық. Соларға мүмкіндік беріп алдық. Қазір енді қарасаң сол ағымдардың ішіндегі адам не жаңа адамдардың өзі өте қорқынышты неге кетіп барады. Біздің мысалы діннің өзі мысалы кәдімгі дін мемлекетпен дін мен мемлекет екі бөлек деп айтады ғой. Олай емес. Тұтас мемлекетте дін сол ішінде ісімізде біз ұлттық мемлекет болғанмен дініміз ислам діні болғанмен ішінде біз әрқандай ағымдарға жол беріп алдық. Біз бұл біздің қателігіміз. Осы ағымдар жол беріп алдық. Барлығына мүмкіндік беріп алдық. Ауыл қай бір ауылда екі мешіт бір ауылдар бар.
Ana ауылдың ағайыны ұрғыласы өзінің мешіт салып алған, келесі ұрғыласы ол ауылға бармайды, ұрғыдың адамдар. Мына ауылдан бір ауылдан екі мешіт салып алған, мен ауылдарды білемін. Мысалы, бізде мешіт салу бізде үлкен неге қалды, үрдіс қалды. Бірақ ода жақсы. Бірақ мешіт салынған жерде мектептер салынбай қалды да. Бір үйдің үш перзенті, біреуі намаз былай қарап оқиды, біреуі намаз оқымайды тіптен, біреуі сопылықты қалайды, біреуі зікіршілік, біреуі құранит болғысы келеді. Мысалы, пайғамбарды мойындамайды. Міне, бір қазақ, бір үйдің төрт баласы төрт ағымға кетіп қалады. Ол кәдімгі мемлекеттің болашағында бұл үлкен күмән тудырады. Мемлекеттің ыдырап кетуіне, тұтастығына бұл өте қауіп. Өте қауіп. 91 жылы, 86 жылда көңіл үйлер болды, ұлттың жаңа көңіл үй, ұлтты сақтап қалу, дінімізді көтереміз, мемлекет, өзім мемлекетті, бұл мемлекетті көркейтеміз деген қазір, осы үлкен, кәдімгі үлкен әңгімелер, қазір солар саябырсып кетіп барады, саябырсып. Саябырсып, саябырсып бара жатыр. Мысалы, мен өзім де қазір, мысалы, ойланып қалдым. Бұрынғыдай, жаңа қазір ертең алаңға шығайық дейтін болса, мен ойланатын болдым. Онда менің бойымнан сатқындық емес. Қажеттілік бар ма осы? Біз шықтық. Мысалы, үлкен қызметте мен араласуға мүмкіндігім болды. Үлкен, бірақ мүмкіндік бермеді. Көрдіңіз бе? Біздің ана немізде жаңағы ұлттық қауіпсіздік комитеті бар, биліктегілер бар. Біз ұлттық мүддені қорғаймыз. Біз сол жеке билікке таласқан жоқпыз ғой біз мысалы, сол кезде үлкен Қазақстанды ұлт, Америкаға ұлтқа қосып жібереміз, Қазақстанды ұлт жасаймыз дегенде ұлт үлкен нелер болды. Сол қате екендігін біз айтып отырдық. Сол арқылы біз қайта мемлекет пайдалану керек еді да. Біз мемлекетті ана Жириновский сияқты мемлекет Жириновский пайдаланып отыр ғой, Ресей мемлекеті. Сол сияқты біздің де жаңа Мұхтар Шаханов сияқты ұлы тұлғаларымызды, біздің де осы қайраткерлерімізді жастар алып болсын, осы ұлттық мүддеге айналып жүрген адамдар бар ғой, ұлттық мүдде қолдап жеке мүдде емес, жаңа билік мәселесі емес, ұлтқа жанашу арқылы мемлекеттік сатып қалуға, мемлекеттің тұтастығын сақтап қалу үшін жұмыс істеген адамдар болды ғой. Міне енді қарасаң солардың бәрі саябырсып қалды қазір. Сіздің қазір оппозиция партия жоқ деу ғой. Біздің қателігіміз. Шымкент қаласы әкімінің кеңесшісі болып істедім осыған дейін. Шымкент қаласы мемлекеттік мынау айлық алатын кеңесші деп түсіндірейікші ана. Штаттан тыс емес, штатта. Сонда мына әкімдікті әйелдер келіп жаулап алды біздің. Кәдімгі айқайлап әйелдер тұрып әкімге қарсы сөйлеп жаңағы біздің жағдайымыз жоқ деп. Содан кейін енді маған сол жерде айтады, сіз енді елге белгілі адамсыз. Композиторсыз, мына немен әйелдермен жаңағы түсіндіру жұмысын деп. Ішкі саясат басқармасы бар, көп қой басқармалар, жастар басқармасы бар, әлеумет басқармалары бар. Содан мен енді қазір жеке өзіме де керек болды да, осы әйелдердің мәселесі. Оларды біз ана неде билікте отқан кезде, кабинет отқан кезде олар бізге жек көрініш сияқты көрсетеді ғой енді. Кәдімгі жаңа. Содан кейін мен солармен түсіндіру жұмысына жүргіздім бір айға уақыт. Қанша адам келеді әкімдікке, мен түсемін өзім. Әкімнің кеңесшісі түсемін, жаңа бірінші дәрежеде қабылдатамыз. Сөйтіп айтамын, бәрі қайсымен жеке, бәрі мен танимын сол әйелдердің бәрін. Сұраймын, атыңыз кім дейді. Біреу мені таниды, біреу танымайды. Танитындар айтады, не үшін келгендігін сұрайсың. Көрдіңіз ба? Сондағы мәселе тағы да ұлттың, біздің мемлекетіміздің бір несі, мемлекетіміздің жіберіп алған тағы бір қателік шығады сол кезде. Оны мен ашық айтамын да. Мемлекеттік қызметте болдым, бірақ ол жіберіп алған қателігі 91 жылы біз тәуелсіздік алдық қой, иә? Сонда бұл не жасалмай қалғанда біз 20 жыл, 10 жыл, 2001 болады ғой, 10 жыл, 20 жыл, 30 жыл, 40 жыл, 50 жылда адамдар дүниеге туып келіп жатыр ғой. Мысалы, оған дейін үйі барлар, жайы барлар ол қалды. Сонда ана әйелдерді байқап отырған ешқайсысы мына әкімдігіңе егер үйі болса, жайы болса бар ғой, әкімдікке шақырсаң келмейді. Телефонмен ол келіп кетіңіз десең, одан кейін отыр, мына жұмыс бітті дейді, әкімдік көрмеген ме, әкімдік болсын дейді. Мен жетіскеннен келіп тұрған жоқпын, ең баратын жерім жоқ басқа дейді. Енді өлу қана қалып тұр ғой. Соның бәрі сөйлесіп отырса, сол бір неге тұрғынға келеді. Мен енді өнер адам ретінде жүректен өткіземін. Енді жаңағы аналардың әңгімесін тыңдасаң, сол кезде мемлекет 91 жылы мемлекетте, мысалы бастаған кезде. Енді сол бір нәрсе ысқысқан жоқ қой. Енді 91 жылы туылған бала, енді 20 жылдан кейін 20 келеді, тәуелсіздік 20 жылдығына. 30 жылдан кейін 30 келеді. Осылар қазір туылып жатқан адам. Осылар бір 20 жылдан кейін осылар үйленеді ғой. Осылар баспана керек болады ғой. Осылар жер керек болады ғой. Осы 30 жылдан кейін олардың балалары 3-4 баласы сағаз болып қалады, дұрыс па? 30 жылдығына. Сол кезде не істейміз біз?
Осы бір қалдардың сол ауыл, бәр қала көшірмей, ауылдың ішінен жаңа ауыл шаруашылық жердің бе мақсатын сәл ауыстырып, үй салғанға әр ауылда болашақ қанша бала туылып жатыр. Ертеңгі олардың қала көшіп кететіні бар, ауылды қалып қоятыны бар. Ал қала көшкен болса, қаланың шетінен болашақта үйлер салу мәселесі. Енді олар етаж үйлер салуға ақшасы жоқ шығар, кредитке ақша ала алмайтын шығар, жұмыс жоқ адамдар осылай не істейміз? Осылай ертеңгі күні олар мемлекеттің проблемасы ғой, ұлттың проблемасы ғой. Одан кейін ол көтеріледі. Ол әйелдер көтеріліп, одан кейін былай шыққанда мемлекетке қауіп төнеді ғой. Төне ме төнбей ме? Төнеді. Ол мемлекет, ана әйелдер кейбір үлкен жаңа нелер біздің жаңа мемлекетімізге жанашымайтын адамдар оны қол таза пайдаланады енді. Әйелдер не істейсің? Әйел соларды пайдаланып сол өзіне күш қып, кейбір біздің ниетсіз мемлекетіміз жанашымайтынбыз, ұлтымызға қарсы жұмыс істейтін мемлекетіміз тұтасымызға қарсы жұмыс оны пайдаланады. Дайын ғой, дайын күш қой әйелдер. Әрқайсысына тиын тебен берсе болды, олар көтерілуге дайын тұр. Олар енді ешқандай неден қорықпайды. Себебі ол қорқатын ештеңесі жоқ. Тек қана үйде жайды жоқ, көшеде ол өліп қалғаннан басқа ештеңесі жоқ. Ішерге тамағы жоқ, тұратын үйі жоқ, баспанасы жоқ. Міне осы біздің 91 жылдары егемен алғандағы жаңа 50 жылдың ба 30 жыл жоспары құрылды ғой. Сол кезде осыны жіберіп алғанбыз. Әйтпесе бізді қазақтан жер жетеді. Мысалы мен тұратын ауылда 60 үй бар еді. Қараңыз, мен көшіп барғанда 60 үй бар тұр, тасып деген ауылда. Мысалы мен тірі, нақты мысал айтайын да. Содан кейін ана ауылда адамдар уже біздің ауыл енді болашағы жоқ болып жабылып қалуға шақ қалған ауыл ғой. Мен көшіп бардым, мен екі үй салдым өзіме бала шағама деп. Содан бұлар керек жерін өздерің аласыңдар да, сонда қарағанда бір күн аудан басшылығына барсам, мына ауылға көшіп келемін дегендер көп болып жатыр. Жақсы емес па? Мына мектебімізде жабылып қалмайды. Мектепте сонда 83 шақ оқушы бар тұғын. Қазір 120-дан асты. Енді осы мектепті сатып қаламыз мында. Сол күні ауылды сатып қаламыз. Ой, оларға үй салатын жер жоқ дейді. Ей, айналайын, не айтып отырсыңдар? Мынау жатқан жер ше. Мына 1000 гектар, мына 1,5 гектар жатыр ғой. Игерілмейді. Ауылдың ішін кеңейтейік енді үй салуға. Оны жаңағы тас жол салып беруіміз керек, жарық салып беруіміз керек, оған инфрақұрылым жүргізуіміз керек. Ол енді мемлекеттік ақша бар ғой. Мемлекетте ақша жоқ емес, мемлекетте ақша бар. Сол ақшаны біз игере алмай, жылдың аяғында ақша игере алмай, қалып кейбір әкімдер сөксіп алып жатады, облыс әкімдері. Ақшаны, бар ақшаны бөлінген ақша игере алмайды. Сонымен қазір сол жер тепкілеп отырып, жаңағы ауыл шаруашылығына берілген жерлер бар ғой. Соны мысалы біздің ауылдың адамдарына тұрғын үйге берілетін жерге ауыстырды мақсатын. Біздің ауылда 150 адам тұруға, көшіп келуге, үй салуға жаңа 25 сотықтан. Кейін 15 сотықты бізде 25 сотық ауылда бір адам. Сен қазір ауылда 30-ға жуық адам үй салды. 6 жылда 30-ға жуық үй салды. Көрдіңіз ба? Енді сол балалар қалаға барып, сосын жер бермейді қаладан, дұрыс па? 10 сотықтан 8 сотық бермейді. Әйтеуір осы баланы ұстап қалу үшін ауылда. Көрдіңіз ба? Ауылда 30 үй салынды. Сөйтіп бұны осы мәселені бүкіл Қазақстанға бөліп беруге болады ғой. Болады. Бұл да ұлттың жіберіп отырған, қазіргі адамдардың жіберіп отырған қателігі. Менен тек қана өнер саласында айтып отырсам, бірақ біздің ендігі өнер саласы ғой, бірақ енді біздің ұлтты сатып қалуға. Сонда мен жаңағы әйелдермен сөйлескендегі көбісі мәселесін әкімдік шешті. Сол кезде қала әкімі Ерлан Айтаған, кейінгі қазіргі әкім Мұрат Әйтенов те сол мәселе шешті. Орман шешуге болады екен. Көп басқармалар басын қатырғысы келмейді, басқарма басшылары. Не қыламыз дейді? Ал енді ол айнап келгенде үлкен проблема айналады. Міне осы қателікте біздің мемлекеттің жіберген қателігі. Екі мәселеге таң қаламын мен Қазақстанда. Үш мәселеге. Мектептер. Ана кірсе мектептер кірсе керемет. Ауруханалардың ішіне кірсе керемет. Тап таза ғимараттар салынған сол мешіттер. Біз бұл жағынан көп мемлекеттен алда болуымыз да мүмкін. Мәселе бірақ сонда атқарылып жатқан тірліктер қалай? Мен соны ойландырады мен қазір. Ал енді ауылда қазір жағдайларды, мысалы бәрін ауылдан өткен шығарсыздар, ауылда жағдайларды көріңіздерші. Кешегі бетте қиындықтар. Кешегі зотте қиындықтар. Бастырмалы екінші техника бітіріп, ауылда жұмыс істеген адамдар тотап қалды, механизаторлар. Тотап қалған сырттай оқып алды дипломды. Енді сатып алды деп айтпай ақ қояйын енді. Оқып алды екен. Мысалы 5 жыл 4 жыл оқып алды да, күнкөріс көзі үшін мектепте мұғалім болып жүр. Міне сонда кеше механизатор енді мен ішінде жақсы оқыған механизатор болуым мүмкін. Білімі жақсы болса оған бек ризамын. Міне мектепте мысалы мектеп салынып жатыр. Мектепті осы біздің болашақ жастарымыздың көзін ашу, мемлекетіміз болашағы ұрпағымызды қалыптастыру үшін мектеп сол үшін салынады ғой. Ал енді соның балабақшасы, балаларының өзінің жеке үйінің өзінің отбасын сатып алу үшін ғана айлық алып мектептен күн көріп жүрген адамдар бар. Шетелдегі қанша қандастарымызды елімізді көшіріп әкелік деген бір әдемі бір аппақ қардай
ба агадал көңілден шыққан бір жақсы ойды бүгін шетелде қазақтарды жинау мәселесі. Себебі біз жерімізді аз біз ұлт ол кезде біз ұлт саны аз болды. Қазір 70%-ға жақындап қалған ол кезде одан аз болдық қой. Сол кезде жақсы ой идея құр болды. Оны жаңағы дүниежүзі қазақтар қауымдастығы құрылды. Президентіміз Нұрсұлтан Әбішұлы Назарбаев оның төрағасы болды. Үлкен жақсы мәселелер қозғалды. Бірақ сол сиыр құмшақталып кетті да. Сиыр құмшақталып кетті. Сонда соның үлкен тұжырымдамасы жасалынбай қалды да. Және шетелден көшіп келетін адамдарды қандай қаржыға, мына өзімізде де үй күйіп жүрген адамдар болды ғой. Үй күйіп жүрген адамдар бар. Үлкен өзіміз ұлтта өсіп келе жатыр ғой. Мысалы, сол 91 болған кәдімгі жігіттер қазір 29-да болды. Көрме? Міне. Осы қарама қайшылыққа үлкен ұлттық жоспар құрылу керек. Шетелден келетін мына қандастарымызды қандай қаржыға алып келеміз? Мұнайдан түсетін қаржы ма, ішкі байлықтан түсетін қаржының пәлен бір пайызына бөлек жеке бір қор ашып, соған көшіріп аламыз ба? Ол ертеңгі күні өзімізде үй ала алмай жүрген адамдар, кезекте тұрған адамның кезегін алып береміз ба? Шетелден келген адамдар үй алып кетіп жатса, жергілікті жерде туған адамдар үй ала алмай жатады. Сол арасында жаңа не туады? Немене одан шетелге кетіп қалған дұрыс еді ғой, шетелде туылғанда мен де үй алады екенмін ғой дегенде пендешілік мәселе қозғалады. Міне осындай мәселелердің шетелден келген адамдарды жергілікті халықтардың бір-біріне жек көру мәселесі ұялмау үшін осындай қалыптасу үшін үлкен жоспар құру керек еді. Нақты сол кезде айту керек, қымбатты ағайындар, Қазақстанда қанша халық барсыңдар? Сен өз кезекпен үйлеріңді ала бересіңдер. Сендерге ешкім керек жоқ. Ал мына шетелден көшіп келетін пәленбай санын айту керек. Қытайдан қанша халық көшіп келеді? Моңғолиядан, Ресейден, Өзбекстаннан, Ауғанстаннан, Ираннан қанша халық, шетелден қанша қазақ бар? Соның қаншасы көшіп келгісі келіп тұр дәл қазір. Жағдайымыз жасса көшіп келеді. Бір мезгілде көшіп келгісі келіп тұр. Мысалы, біреулер тіптен көшіп келгісі келмейтін де адамдар бар ғой, па? Сонда ол біз сендердің жеке кезектерің емес, оны жеке бір қор ашамыз. Біз мұнайдан түсетін, қазбайлықтан түсетін қаржыға бөлек алып келеміз. Дегенде сөндіру жұмыстары болған жоқ та? Көріп сондықтан да міне осындай үлкен үлкен бұл мемлекеттің жіберген қателігі. Менің қателігім мысалы көп нәрсені түкке тұрғысыз мәселеге көп уақытымды соған жұмсап алдым. Қажетсіз нәрсеге айналысып та қажетті нәрсе. Мен өнер адаммын ғой. Әндерімді көбейтіп жазуым керек. Мен 30-ға жуық қана әнім бар қазір. Әндерімді көбейтуім керек, жазатын шығармам. Енді ғана жазамын деген кітабым енді есімді жинап, қазір бір екі кітап жазып жатырмын. Біреуі мынау Шәмші Қалдаяқов жайлы «Дақпырт пен шындық» деген кітап. Енді Шәмшімен айналысқаным 30 жылдан асып кетті ғой. Сол туралы халық әрқалай әңгіме айтады Шәмші туралы. Ана әнін ана кісіге арналған, мына әнін мынаған арналған Шәмші жазар әндеріне таласып жатқандар көп. Мына мен сол әннің кейіпкерімін дегенмен. Соны ақ пен қарасын енді көзім тірісі кезінде оны жазып кету. Шәмші туралы «Дақпырт пен шындық». Уақытымды бекер жіберіп алдым да, ол ән жазуға. Мысалы, осы кітаптарымды қазір енді жазайын деп кітаптарым осыдан бір 10 жыл бұрын жазғанда бүгін бұл екпіні басқаша болар ма еді? Мысалы, ұлттық мүддеге байланысты мәселен қазір айтып жатқан нәрселерімді осыдан бір 10 жыл бұрын айтқанда ол басқашалау болар ма еді? Көрдің ба? Сондай бір өзім де бойымен жүріп өкінішім айтамын. Екінші бір өкінішім мынау консерваторияны оқи алмадым. Мен консерваторияны қазір оқығанда мүмкін үлкен шығармалар жазар ем деп ойлаймын мысалы. Мен өз талантыма мен күмәнмен қарамаймын. Тума талант екендігін мойындаймыз. Шәмші Қалдаяқовтың өзі айтқан, нота тану деген, нота білу, консерваторияда оқу деген ол адамның несі талантын керемет деген білдірмейді деген. Жалпы әріп тану сияқты, әліппе білу сияқты, нота білу деген солай. Сол неде қалып қойдық. Мүмкін консерваторияда оқи алмадым. Мен балам оқып жатыр қазір, Шәмші Қалдаяқов деген балам. Бүгін концертте оқығанда мен басқа да үлкен киноларға, бүкіл музыкал спектакльдерге, бүгін басқа да үлкен шығармалар жазуы мүмкін ау деп ойлаймын. Осы мойындап талант менен. Ал енді жақсы ән жазамаған адамнан жақсы шығарма жазамайды, жақсы ән жазамаған адам жақсы операңды, жақсы басқа да осы музыка саласындағы үлкен жаңалық алып келе алмайды. Ол Шәмші Қалдаяқовтың сөзі. Мен соны қолдаймын. Ал жалпы мен осы оқи алмай қалдым осы уақытын. Себебі жасым өтіп қалды. Сол кезде мүмкін сол кезде ерінбей-ақ маған айтты ғой 7 жыл оқисың деді. 2 жыл дайындық бөлімде оқисың, 5 жыл оқисың. 7 жыл деген бір 70 жыл сияқты бір түрмеге түсіп қалатын сияқты, қайтып түрмеден қайтып шыға алмайтын сияқты, бір ауыр жаза сияқты болып көрінді. Сол мен жіберіп қойған қателігім. Сол кезде ерінбей-ақ сол 2 жыл дайындық бөлімінде оқып, 5 жыл оқығанда үлкен жұмыс істеймін деп. Мысалы Төлеген Мұхамеджанов 28 жасында студент болған. Кәдімгі үлкен композитор, мен өзім үлкен аға тұтам, ұстаз тұтам, үлкен композитор 28 жасында
сол дайындық бөлімге түсіп, үйленіп те үлгерді. Үлкен мемлекеттік қызметте сенатор да болды, депутат болды, үлкен қала әкімі орынбасары болды, үлкен қызметке ие және өзінің музыка саласында да үлкен жетістікке жете білді. Енді өкініш менің ән жанрында жазған әндерім аз емес мысалы. Бірақ ал енді концерт бітіргенде осы тағы мүмкіндік болар деп айтқан. Ал енді екіншіден енді мен енді бойымдағы бір нем, мен әйтеуір мен өнерге, мен өмірде мен адам ретінде мен пендемін ғой. Қателескен кездерім көп болды. Әлде қателесетін шығармын. Білмей қателесу. Мен әдеге біліп, ал енді жалпы мен өмірде өз ұлтыма, мемлекетіме, тілдік ұлтқымы де, дініме, мемлекетіме, өнерге мен еш жасаған жоқпын. Қасанда жасаған жоқпын.